Мама? Алдындары сұмдық атақты болған осы жігіттің не білдіргенін білесіздер ме? Оны әлемге атақты қылған ол лайфхак контенттері еді. Сосын әрине оның фирменный сөзі. 2022 жылы әлем бойынша тиктокерлер арасынан бірінші орын алып, қаншама әлемге атақты блогер жұлдыздармен видеоға түсіп жүрді. Бір жылдың ішінде 50 миллион подписчик жинап үлгерді. Бірақ қалай тез көтерілсе, солай тез жерге түсті. Адамдар мына сүйкімді түрдің артында монстр бар екенін білді. Қалай десеңіздер, бір кезде ол тиктокқа мүлде видео салмай қойды. Адамдар оны іздей бастады. Қалайша бір күнде қалдырмай күнде видео салатын еді. Не болып қалды екен деп уайымдай бастады. Ал негізінде ол түрмеге қамалған еді. Өйткені досымен бірге бір қызды қорлағаны анық болды. Әрі сол жерде наркотиктер де бар болып шықты. Қазір ол түрмеде тек 2032 жылы ғана бостандыққа шығады. Алтынды көрсе періште